жұмыстарын өте көп әділет министріне жүктелетін. Оның ішінде заң шығару, экспертиза, регистрация, Қазақстанның халықаралық құқықтарды қолдау, Қазақстандағы мемлекеттік қызмет ету, заң жүзіндегі қызмет ету, охрана прав интеллектуальной собственности, судебные акты, судебно-экспертная деятельность. 2016 жылға арналған заң жобалау жоспары бойынша парламентке 18 заң жобасы енгізілді. Сіздің тапсырмаларыңызға және әкімшілігіңіз бен үкіметтің тапсырмаларына сәйкес өткен жылы 13 заң жобасы жоспардан тыс дайындалып парламентке енгізілді. Оған қоса парламент депутаттары өткен жылы 7 заң жобасына бастама жасады. Аталған бағыттағы жұмысты әділет министрлігі толықтай қамтамасыз етті. Ал осы 2017 жылға жоспар бойынша парламентке 28 заң жобасын енгізу көзделіп отыр.